Джон Рокфеллер бай болудың 5 қағидасы жөнінде айтқан. Ендеше мен сіздерге айтып бөлісетін боламын. Арнаға қош келдіңіз. Байлыққа апаратын шынайы жол. Көптеген адамдар өз жұмысына көңілі толмайды. Олар өздерінің жасаған жұмыстарына қанағаттанбайды дейді Джон Рокфеллер. Мен сіздерге өз қалауың арқылы қалай бай болуға болатындығын айтамын. Сіз ертең таңертең мүлде басқа адам болып оянатын боласыз дейді. Сондықтан видеоны міндетті түрде соңына дейін көріп, пікір жазып қоюды ұмытпаңыздар. Ол бай отбасында дүниеге келген жоқ. Оның отбасы қарапайым жандардан құралған еді. Әкесі Уильям қарапайым сатушы болған. Ал Джонның идеал адамы кім болды екен? Әрине, оның әкесі болатын. Джон әкесінің әрдайым өзімен бірге алып жүретіндігін айтады. Ол өзінің мемуарында әкем мені әрдайым өзімен бірге сауда жасағанда ертіп жүретін. Сонымен қатар менімен саудаласып отыратын. Маған өзінің тактикаларын, әдістерін сату және сатып алу жайлы сабақтар өтетін. Менің әкем мені машықтандырды, деп жазады. Джон Рокфеллердің ең бірінші қағидасы бай болудан қорқу. Яғни қорқыныш ақша әкелмейді. Мен бай болуға қорқамын. Көп адамдар осы ойды саналарына сіңіріп алған. Біз өз өміріміздің қожасымыз. Әлеуметтік мәселелер ешқашан тоқтамайды. Біз тіпті әлі ештеңе жасамай жатып, алға баспай жатып, көрмей жатып, біз оны ойымыздан тежеп тастаймыз. Яғни, біз әлі ештеме істемей, көрмей жатып, ойымызша ақшалардан қорқа бастаймыз, байлықтан қорқамыз деп жеткізеді. Ал екінші қағидасында, егер сіздің мақсатыңыз тек ақша табу болатын болса, онда сіз оған ешқашан жете алмайсыз. Тек бай болуды ойлау бұл үлкен қателіктердің бірі. Себебі адамдар ақша табу үшін емес, ең бірінші сүйікті ісімен айналысуы тиіс деп келтіреді. Егер де сіз осы екі мағыналы сөзді жаттап алған болсаңыз, байлыққа апаратын шынайы жол ашылады. Сен әр жыл сайын өз ойлағаныңнан да көп табыс таба аласың. Біз оны қалай жасаймыз? Біз өз ақшамызға бақылау жасауды үйренеміз. Бақылау жүргіземіз, қай ақшаның қайда кеткендігін және ол біздің сүйікті ісіміз ба, осы сұрақтарға міндетті түрде бірінші жауап беруге тиістіміз дейді. Үшінші, біздің әлемге деген көзқарасымыз. Көзқарас деп отырғанымыз сіздің пікіріңіз, ойыңыз және сол жетістікке жетем деген бағытыңыз. Әлем күн санап, сағат санап өзгеруде. Сондықтан біз әрқашан сыртқы елдермен, сыртқы мемлекеттермен міндетті түрде байланыс орнатып отырған дүниелермен айналысуға тиістіміз. Әлемде болып жатқан оқиғаларға міндетті түрде назар аудар. Барлық кризистің болу мүмкіндігін және одан шығу жолдарын ойластырып жүр. Бұл әрине басшылық қызмет атқаратын, әсіресе әрбір адамның өз ақшасын басқарудағы үлесіне тиетін болады. Әр таң сайын өзіңді бақытты сезін және әр таңға жоспар құр. Таң берекелі. Ақшаңа анализ жасауды үйрен. Әр қадамыңмен уақытыңды есепте. Сонымен қатар өз пікіріңді айтудан ешқашан жалтарма. Түрлі идеяларды ойлап қана қоймай, оны жаз. Және оның ішінен де ұнағанын түртіп қой. Әр таңға жоспар құрған сайын кешкілік оларды ойлан. Және ең бірінші қайсынан бастайтындығыңды міндетті түрде жаз. Өмір сәттіліктер мен сәтсіздіктерден құралған. Сіздер оны тек қана ақшамен өлшей алмайсыздар. Тек ақшамен ғана байлық орнамайды.
Адамның ең бірінші байлығы білім. Содан кейін ғана адам өз өмірінің қожасына айналады. Білім сенімен бірге әрқашан бірге жасасады. Білім алудан ешқашан қашпау керек және оған ұмтыла білгенің жөн. Ал ақша, бай болу, бақытты болу, оның барлығы біртіндеп келе бастайды. 5. Сіздер әлемге көзқарас жасап, оның барлығына анализ жасағаннан кейін жетістікке жеткен немесе қарапайым қызметкердің тәжірибесіне мән беріңіз. Себебі жетістікке жеткен адамдар сіздің өтетін жолдарыңыздың барлығын өтіп кетті. Ал қарапайым қызметкердің өзінен мықты маман шығаруға болады, мықты идеялар табуға болады. Әрбір сәттерден өзіңді көр, бақытты сезінуге тырыс, алға ұмтыл, өз ортаңның алды бол және әлемге ерекше көзқараспен қара. Барлығы сенің қолыңнан келетініне сен. Біздің уақытымыз бағалы, алтыннан да артық. Бизнесмендер және жетістікке жеткендердің пікірі өзгеше. Тіпті олар туралы фильм қарауға да болады. Егер де сіздер әлеуметтік желілерге көптеген уақыттарыңызды бөлсеңіздер, онда сіздердікі үлкен қателік болмақ. Сөз соңында міндетті түрде тайм-менеджмент жайлы материалдарды оқуға кеңес беремін. Өзіңіз тұлға ретінде біліңіз және уақытыңызды тиімді басқарғаныңыз жөн. Ендеше әр қазақ бай болсын.